Волейболда жіберді Дулатты. Дулат Балағарақ келсін, Дулат Балағарақ. Дулат Балағарақ қалып қойды келсін. Соңғы жұп. Әй Нұрбегің. Болмаса үшке дейін санаймыз да өткізе береміз. Кеше айтып шығып еді, шамам келетінде шығам ау деп. Ғабиден аға, Өркенге хабарласыңыз, Өркен ағамызға. Жазылмайсыз ба? Жоқ. WhatsApp-пен хабарлассын деп жатыр. Не болды? Дулат қайда, Дулат? Дулат келді ма? Кел, кел ортаға. Міне қалып қойды ғой сені. Орнынан басқа жерге жібер. Кел көріп ортаға. Міне, міне келді Дулат, әй, қаш, қаш. Ол қазір қағаздан таяқ жейді ол. Қағаздан таяқ Ауылдың жейді. жігіттері намысы енді оянып жатыр. Байқап жатсыздар ма? Өзіне шығып кеткім келіп тұр, өзіне шығып кеткім келіп тұр. Оу, кроссовканы шеш, кроссовкаларын шешіңдер, аяқтап. 85-тегі Сәнібектің атынан 100 мың сом күреске шығып жатыр ағайындар. Бәрекелді, қошемет қойыңыздар. Ортаға барыңдаршы, ортаға. Қақа, ортаға баршы. Ғабиден 79, Өркен хабарлассын деп жатыр Өркен ағамыз. Ғабиден 79 ағамыз. Ұзынқұдықтың тумасы Сәнібектің атынан күреске 100 мың сом. Бәрекелді, тойында қайтсын. Иә, тігіп жатыр ғой. 100 мың сом құралбай күтті. Жасыл трикода Ұзынқұдықтың палуаны Нұрбек. Білмеймін. Қара сары трикода Балағарақтың жігіті Дулат. Бір бәле теңге болады. 3 001 теңге болады. Асып, асып. Қақа, ұстап жібер, қақа. Ана, ұстап жібер, ана, ұстап жібер. Тоқта, әдел ұстап жіберіңіздер. Тіке, тік тұрып алыңыздар, ұстап алсын, содан кейін барып тұрып жібересіз. Болды ма? Ал кетті. Хопа! Давай, давай! Нұрбек! Ха, Дулат! Нұрбек! Қане? Нұрбек! Нұрбек балалар, жаз жартылай жеңіске шықты.